оқушылар, мен Ерназарова Сауле Арыстадиевна. Бүгін сіздермен 9-шы сыныптағы тіршілік үшін күрес тақырыбын қамтитын боламыз. Жалпы оқушылар Чарльз Дарвин эволюцияның қозғаушы күшінің неше түрін атап көрсеткен болатын. Иә, эволюцияның басты үш қозғаушы күші бар. Ол бірінші тіршілік үшін күрес, екінші табиғи сұрыпталу, үшінші тұқым қуалайтын өзгергіштік. Енді оқушылар осының ішіндегі тіршілік үшін күреске тоқталайық. Дарвин тіршілік үшін күрес бірін-бірін жоққа шығаратын екі себеп салдары болып табылады деп есептеді. Бірінші, тірі ағзалардың шексіз көбею қабілеттілігі, екінші табиғи ресурстардың шектеулілігі. Яғни көбею күрес дегенімізде, күрес деп даралардың біреуін ығыстырып шығаруға апарып соғатын тікелей емес соқтығысуды айтамыз. Тіршілік үшін күресті біз шартты түрде үшке бөліп қарастырамыз. Бірінші түр ішілік күрес, екінші түр аралық күрес, үшінші абиотикалық факторлармен күрес. Енді оқушылар осының әрқайсысына жеке-жеке тоқталайын. Бірінші түр ішілік күрес. Түр ішілік күрес тіптен эмбрионның анасының жатырында дамып жатқан кезінде де байқалады. Мысалы, тышқан сияқты омыртқалық жануарлар бірнеше ұрпақ береді. Осылар плацентадан қоректі қайсы жаңағы эмбрион жақсы сіңіретін болатын болса, туылған кезеңде солардың көлемі үлкен және сау болып туылады. Мысалы, тіршілік күреске тағы да ұядағы балапандарына анасының қоректі әкелу кезеңде де байқалады. Яғни бір ұядағы балапандар қорекке күреседі. Қоректі қайсы көп пайдаланатын болса, сол балапандар өте сау және тіршілік үшін күресте өте жақсы бейімделеді. Тіршілік күресті бұл жыртқыш жануарлардың арасында да жүреді. Мысалы, арыстандар бір түрлі жататын арыстандар аумақ үшін күреседі. Мысалы, құстар аналығы үшін күреседі. Қасқырлар қорек немесе аналығы үшін бір-бірлерінің арасында күрес жүреді. Тіршілік күреске тіптен бір өсімдіктерге де мысал ретінде қарастыруымызға болады. Мысалы, қарағайлы орманда бір түрге жататын шыршалар немесе қарағайлар жарық үшін күреседі, және топырақтағы су мен минералды тұздар үшін де күреседі. Ол да бір мысал ретінде қарастыруымызға болады. Енді оқушылар, жалпы қаншалықты тіршілік үшін күрес күшті болатын болса, онда туылу саны да осыған байланысты болады. Мысалы, даралар саны көп туылатын болса, олардың өлім жітімінің пайызы жоғары болады. Ал аз туылатын болса, олардың өлім жітім пайызы аз болады. Яғни бұдан нені байқауымызға болады? Өзінің ұрпағына қамқорлық жасай алмайтын даралар өте көп ұрпақ алып келеді. Соның әсерінен тіршілікке жақсы бейімделгендері тіршілігін сақтап қалады. Ал мысалы, ұрпақ санын аз алып келетін ағзалар, олар өзінің ұрпағына екеу алып келетін болса, сол ұрпағына өмірінің соңына дейін өте жақсы қамқорлық жасай алады. Сондықтан олардың тірі қалуы көп болады. Жалпы тіршілік күресті үш жағдайда жүреді. Олар қорек үшін, мысалы, құмырсқаның қорек үшін күресе, аумақ үшін, арыстандардың аумақ үшін күресуі, және қасқырлардың аналық үшін күресуі. Ол да мысалдары болып табылады. Енді оқушылар, келесі қарастыратынымыз түраралық күрес. Түраралық күрес дегеніміз әр түрге жататын даралардың арасындағы күресті айтамыз. Мысалы, ормандағы жабық тұқымдылар мен ашық тұқымдылар, мысалы, қарағайлар мен шыршалардың жабық тұқымды қайыңдармен жарық және топырақтағы су мен минералды тұздарға күресуін мысалы ретінде қарастыруымызға болады. Тек қана бұл неде үлкен өсімдіктерде емес, сонымен қатар дара жарнақтылар мен қош жарнақтылардың арасында да жүреді. Мысалы, бидай мен беденің мысал ретінде қарастыруымызға болады. Олар да әртүрлі қорекке күреседі. Тұраралық күреске мысал ретінде әр түрге жататын
жаңағы олжа үшін, қорегі үшін күрестерді мысалға қарастыруымызға болады. Мысалы қасқыр, арыстандардың зебраға, яғни қорегі үшін шабуыл жасауы, мысықтардың, тышқанның күресі, тұрағалық күресті мысалы болып есептеледі. Сонымен қатар саваннадағы әртүрлі жануарлардың сол жердегі қорекке, аумаққа күресуі де мысал ретінде қарастыруымызға болады. Енді оқушылар осы түр аралық күрес пен түр ішілік күрес екі жағдайда жүреді екен. Біреу тура, екінші жанама. Тура кезінде даралар ашық соқтықсады. Бұған мысал ретінде арыстандардың аумақ үшін, немесе аюлардың аумақ үшін күресін мысалға қарастырса, суда тіршілік ететін мысалы шортан балықтарының қорек үшін күресуі ол кезеңде ашық соқтықса, яғни бір-біріне бұл жерде жыртқыштыққа апаруы мүмкін. Ал екінші жанама күрес. Бұл жанама күрес кезеңінде ашық соқтықсу болмайды. Яғни мысал ретінде қарастыратын болсақ, құстар ерте келген кезеңде жыл құстары жақсы жерлерге ұя салады да, қалған одан кейінгі келген құстар қалған жерлерге ұяны сала береді, яғни соқтықсу жүрмейді. Тағы да мысал келтіруімізге болады, өсімдіктердің арасында мысалы өздеріңіз білесіздер, раушан гүлдердің гүлдері ашық реңді болады және өздерінен жаңағы шырын бөлетін болғандықтан ең бірінші олар еліктіреді, бунақ денелерді еліктіреді да сол арқылы бірінші тозаңдама. Бұл да мысалы жанама күрес ретінде қарастыратын бір мысал болып табылады. Оқушылар, енді тіршілік үшін күрестің үшінші түрі бұл абиотикалық факторлармен күрес, немесе қоршаған ортаның қолайсыз жағдайларымен күрес. Оның өзін бірнеше жерге бөліп қарастыруымызға болады. Мысалы, бірінші тірі қалу үшін күрес. Тірі қалу үшін күрес мысалы ормандарда немесе кейбір алқаптарда су тасқыны болған кезеңінде сондағы ағзалар тірі қалу үшін жаңағы тіршілік бейімделеді. Мысалы амазонка алабында сүтқоректілер ол жақта үнемі су тасқыны оқтын-оқтын болып тұрады, сол себепті сондағы сүтқоректілер талдың, яғни ағаштардың жоғарысына шығып кетуге бейімделген. Келесі таулы аудандардағы тәуліктік температураның күрт ауысуына бейімделуі, яғни таулы аудандарда үнемі жел аңызық болғандықтан ондағы өсімдіктер, тау бөктеріндегі өсімдіктер өте аласа болып өсіп бейімделеді. Бұл да өзінің тіршілігін сақтап қалу үшін. Келесі маусымдық өзгерістерге байланысты күрес. Яғни жапырақтар күздік уақыт кезеңінде жапырақтарын түсіреді, ағаштар жапырақтарын түсіреді, аюлар қысқы ұйқыға кетеді. Олардың өзі тіршілік үшін күрестің бір мысалы ретінде қарастыруымызға болады. Келесі топырақтың тозуына немесе қандай да бір элементтің артық немесе кем болуына байланысты бейімделуді де мысалға алып қарастыруымызға болады. Мысалы құрғақшылықта өмір сүретін сексеуіл сол құрғақшылыққа бейімделеді, яғни олар өте тамырларын тереңде жібереді, себебі суды не істеу үшін, тереңнен сіңіру үшін. Немесе кейбір түрлері тамырларын топырақтың бетіне жақын жаңа қалыптастырады. Не себепті? Жаңбыр жауған кезеңде сол суды тез сіңіру үшін. Ол да мысалы тіршілігін сақтап қалу үшін бейімделуі. Яғни шөлді құрғақшылық жерде өмір сүретін кактус, семізот, боскілем сияқты өсімдіктерді білеміз, олар да өздерінің тіршілігін сақтап қалу үшін сол жердің қолайсыз жағдайларына бейімделеді. Мысалы кактус өсімдігі суды аз буландыру үшін жапырақтарын тікенекке айналдырып жіберген. Енді шөлді жерлерде тіршілік ететін түйе, қосаяқ жануарлар білесіз, олар сол шөлдегі суды аз пайдалану үшін терісінің астына немесе өркешіне май жинайды. Себебі сол суды қажет кезеңде майды еріту арқылы суға пайдаланады және олар ұзақ уақытқа дейін сусыз жүре алады. Бұл да сыртқы ортаның қолайсыз жағдайлармен күрестің мысалдары болып табылады. Енді оқушылар, сіздерге жалпы тіршілік үшін күрес және оның түрлері түсінікті болатын болса, осы тақырыбымызға қатысты тапсырманы орындап көрейік. Иә, бірінші бір ұядағы балапандардың қорек үшін күресі ол тіршілік күресі. Екінші, шырша ормандағы
жарыққа күресі, ол да тіршілік күресі. Шыршалар бір орманда тіршілік етеді, шыршалар. Келесі қайың мен қарағайдың арасындағы бұл түр аралық күрес, кактустың сабағына су жинауы, абиотикалық факторлармен күрес, қасқыр мен қоянның арасындағы күрес, түр аралық күрес, яғни жапырақтың түсуі бұл абиотикалық факторлармен күрес. Дұрыс жауап, яғни сіздерге де дұрыс жауап. Осылай шықса, онда бүгінгі сабақ түсінікті болды деп ойлаймын. Олай болса, бүгінгі сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.